Жамбыл облысының прокуратурасында ахуал орталығы іске қосылды. Бұл орталықтағы жүйе полиция департаментінің жедел басқару орталығының камераларына қосылған. Жаңа орталық жаңа мүмкіндіктерге жол ашады. Мұндағы мамандар азаматтардың проблемалық мәселелерін анықтап, талдау жүргізеді. Әріптесім Гүлзат Сейдуллақызы толық тораптар қатысын. Бас прокурордың нұсқауымен жыл басынан бері ахуал орталығы пилоттық режимде жұмыс істей бастаған. Енді міне бүгін орталықтың тиімділігі дәлелденіп, республика бойынша Жамбыл облысы алғашқылардың бірі болып, бұл орталықты толық іске қосты. Орталық өңірдегі криминогендік жағдайды зерделеуге, құқық бұзушылықтарды анықтауға бізге жәрдем етеді. Полиция департаментінің жедел басқару орталығының бейнебақылау камераларындағы жазбаларына мониторинг жүргізуге, дағдарыстық жағдай туындауының алғы шарттарын айқындауға және тағы да басқа маңызды мәселелерді қарастыруға мүмкіндік береді. Енді жамбылдық прокурорлар ахуал орталығы арқылы облыстағы жол көлік оқиғаларын, түрлі бұзақылықтарды өздері көріп бақылайды. Осы мақсатта тергеушілердің қызметтік бөлімшелеріндегі және қылмыстық түзету жүйесінің мекемелеріндегі камераларға, сондай-ақ полиция департаментінің жедел басқару орталығының камераларына ақпараттық жүйе іске қосылған. Нәтиже жаман емес. Өзінде осы орталықтың мүмкіндіктерін қолдану арқылы оң нәтижелерге қол жеткізілді. Халықтың жағдайын жақсартуға, жүйелі бұзушылықтарды жоюға бағытталған жобаларды әзірледік. Мысалға айтсақ, қазіргі таңда жол көлік оқиғалар бойынша тиісті жұмыстар жүргізілу арқылы облыс аумағында жол көлік арқылы өлім саны азайды. Орталық жұмысының тағы бір бағыты қылмыскерлерді із-түссіз жоғалғандарды және борышкерлерді іздеу болып табылады. Орталықтың деректер базасы іздеуде жүрген тұлғаларды жеке мәліметтерін автоматтандырылған түрде алады. Гүлзат Сейдуллақызы, Ермек Кеншімбек, Айқын ақпарат.